Елбасымыздың болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақаласы қоғам дамуына тың серпін беріп, барша қазақстандықтардың жаппай қолдауына ие болар тарихи бастама. Бұл игі бастаманы ел ішінде насихаттап, лайықты жүзеге асыру баршамыздың міндетіміз. Елбасы рухани жаңғырудағы ұлттық сананың рөліне баса назар аударып, бірнеше міндеттерді айқындап берді. Оның ең негізгісі ұлттың терең тарихынан бастау алатын рухани ұстанымды сақтап қалу, құндылықтарымыз бен озық дәстүрімізді табысты жаңғырудың алғышарттарына айналдыра білу. Бұл ретте елбасы жаңғыру жолында бабалардың мирас болып қанымызға сіңген, бүгінде тамырымызда бүлкілдеп жатқан игі қасиеттерімізді қайта түлетуіміз керек екенін атап көрсетті. Ағымдағы жылдың 21 қараша күні Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың «Ұлы даланың 7 қыры» атты мақаласы жарияланып, жалпақ жұртқа кең таралғаны бәрімізге мәлім. Бұл мақалада өзінің алдына ауқымды бағыт-бағдар қойған қазақ деген тәуелсіз елдің кім екені туралы тайға таңба басқанда айқындалып берілді. Елбасымыз Назарбаев «Ұлы даланың 7 қыры» атты мақаласында ұлы дала өркениетінің 7 бірегей тарихи жетістігін атап берді. Қазақ хандығы дәуірінде дауды тура шешкен билерді халық бұқарасы ардақтап, қара қылды қақ жарған деген, келісіп пішкен тон келте болмайды деген қазақ кеңес арқылы мәселені шешуге ықтиярлы болған. Толық мағынасында ең әділ де таза адамдардың теңдігін шынайы мойындаған билік жүйесі қазақ даласында алғаш билерден басталады. Қазақ даласындағы билер институтының кемелденіп дамуы қазақ хандығы кезеңімен тұспа-тұс келеді. Келер жаудың алдын алу батырға жүктелсе, болар даудың алдын алу билерге міндеттелген. Олардың ең басты қызметі елді бірлікке үйіту, берекеге шақыру, ынтымаққа ыңғайлау, хан мен қараша арасында дәнекер болу. Ата-бабаларымыз жол мұраты жету, дау мұраты біту деген нақыл етіп, ел арасындағы даулы мәселені ушықтырмай, түйінді 4 ауыз сөзбен шешуді мақсат еткен. Ол үшін әділ билік жасайтын әйгілі би шешендер қажет болды. Би шешендер билік айтып, кесім кескенде барынша ақ пен қарасын айырып істің әділдігіне жүгінді. Тура биде туған жоқ, туғанды биде иман жоқ деген қанатты сөз содан болар. Қазақ билерінің өзіне тән ерекшелігі мен басқа халықтарда кездеспейтін қасиеті, дау жанжалдарды мағыналы шешендік сөздермен шешуі. Осы дарындылықтар бойларында дарыған арқа даласындағы шешендік билік туралы сөз қозғағанда аузымызға ең алдымен атақты Ерейментау аумағының тумалары әкелі балалы Бапан би мен Саққұлақ билер келеді. Бапан Қанжығалы қарт Бөгенбай батырдың Тұран алатты баласына туған. Өмір сүрген дәуірі 18 ғасырдың 60 жылдары мен 19 ғасырдың 50 жылдар аралығы. Тұсында Қанжығалы руының бас биі болған Бапан өз тұсында арқа жерінде өткен тарихи оқиғалардың біразына араласқан, оның зор беделін өз пайдасына қолданғысы келгендерден талай рет жәбірлікте көрген. Замандасы Байсерке бабамыздың айтуынша Бапан би өзгеше жаралған адам аталып, парасаттылығымен жұрттың аузына қаратқан, елдіктің ұлт бірлігінің жаршысы бола жүріп, ел арасында дау-дамайды дұрыс шеше білген ол екі жақты да әділдікпен бітістіріп отырған. Саққұлақ би шын-аты Сәбден, Қанжығалы Бөгенбай батырдың шөбересі. Жасынан зерделі де зерек өскен ол 12-13 жасынан әкесі Бапан бидің қасында жүріп, шешендік өнерін ұштаған, ел билеу ісіне араласқан, баласының қабілетін сезген әкесі Сәбденді 15 жасында кішігірім дау-дамайды шешіп келуге жұмсаған. Ол 16 жасында сол өңірде шешендік атағы шыққан Байдалы бимен сайысқа түсіп, Байдалының құлағын неткен сақ еді деген сөзінен кейін Саққұлақ атанып кеткен. Саққұлақ бидің көптеген шешендік сөздері бар. Елбасымыздың Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасы аясында Ақмола облыстық сотының төрағасы Досжан Сарманқұлы Әміровтің бастамасымен билердің есімдерін жаңғырту мақсатында көптеген жұмыстар атқарылуда.
Соның бір көрінісі 2018 жылдың 24 тамызы күні Ақмола облысы Көкшетау қаласында Бапан бидің атына көше атауы берілді. Сонымен қатар Ерейментау қаласында Саққұлақ би атындағы көше атауы бар. Сөзімді аяқтай келе осы атақты Бапан бидің нақыл сөзімен аяқтағанды жөн көріп отырмын. Ауыл адамдары Бапан биді алқа қотанға ортаға алып әңгімесін тыңдайды екен. Сонда кімді қалай танисыз дегенде ол бұлай деп термелепті: кісі болар кісіні кескінінен танимын, кісі болмас кісіні мүшесінен танимын, жомарт болар кісіні табағынан танимын, сараң болар кісіні қабағынан танимын, дауы жөнсіз кісіні сөзінен ақ танимын, өзі тұйық жігітті жүрісінен танимын, ісі сұйық әйелді күлкісінен танимын, ақын болар жігітті дауысынан танимын, палуан болар жігітті шалысынан танимын, мерген болар жігітті атысынан танимын, батыр болар жігітті сапысынан танимын, бай болатын жігітті пейілінен танимын деп аяқтағым келіп тұр. Сөз соңында эстафетаны әріптесім Ақмола облысы Зеренді аудандық сотының төрағасына жолдаймын және сәттілік тілеймін.